Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Бүгін Шарайна жаңалықтарында 9 мамыр ұлы жеңіс күніне арналған арнайы шығарылым. Эфир дізгінде мен Ерзат Рахатбек. Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев мемлекет басшысының жарлығымен 1941-1945 жылдардағы Ұлы Отан соғысында көрсеткен ерлігі, батылдығы, жанқиярлығы мен соғыстан кейін мемлекеттік және қоғамдық қызметке белсенді қатысқан үшін Әбдіғали Қаймолдинге президенттің атынан халық қаһарманы атағымен айрықша ерекше белгісі алтын жұлдыз бен отан орденін салтанатты түрде тапсырды. Қала әкімі Ұлы Отан соғысының ардагерлерін құттықтады. Аса қадірлі Әбдіғали әкей, сізді ұлы жеңістің 78 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ұрпақтар үшін өнеге мол тамаша үлгі. Ұлы Отан соғысының ардагері мен мемлекеттік қауіпсіздік органдары өмір жолдарыңыз патриотизм мен жоғары кәсіпқойлықтық жарқын үлгісі болып қала бермек. Сізге зор денсаулық, Құдай берген бай қуатты өмір, жақындарыңызға бақыт және амандық тілейміз. Ізгі ниетпен орталық кеңесінің төрағасының атынан төраға Бекмұзаров дейді. Халық қаһарманы әскери оркестр құрмет көрсетіп жеңіс күні әнін сүйемелдеді. Қаймолдин Әбдіғали Ұлы Отан соғысының және еңбек ардагері 1921 жылы 30 маусымда Семей облысы Абыралы ауданы Ұзынбұлақ ауылында дүниеге келген. 1941 жылы әскер қатарына шақырылып 1945-1941 жылдар аралығында 9 мамыр аралығында Сталинградта 1 Украина, 1 Беларусь, 3 Балтық майдандарында шайқасты. 1946 жылдың маусым айында әскер қатарына босатылған. Аталған қызметтен кейін партияда және мемлекеттік органдарда жұмыс атқарады. Әуелі КОКП Семей облысы комитетінде, одан кейін жаңа Семей Новопопровск ауданында атқару комитетінде еңбек етті. 1977-1982 жылдар Түрксіб совхозы партиясы комитетінің хатшысы болып жұмыс істеді және де осы жерден құрметті демалысқа шықты. Қызыл жұлдыз және де бірінші дәрежелі Отан соғысы ордендерімен, жауынгерлік еңбегі үшін Кенигсбергті алған үшін Германияны жеңген үшін медальдермен марапатталды. Жолдастарым қатарға үлгі болсын. Әмин. Аман саулық болсын. Семья қызығын көріп, жүзге еліндер жүзден асыңдар. Жамбыл Жабаев атамыз сияқты үлкен төменген адам болуға адам нәсіп етсін. Бүгін қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов 9 мамыр жеңістің 78 жылдығы қарсаңында 1941-1945 жылдардағы Ұлы Отан соғысында болашақ өскелең ұрпақ үшін жан аямай қанды майданды басынан өткерген батырларымызды және мемлекеттік қоғамдық қызметке белсене қатысқаны үшін қаламыздағы Ұлы Отан соғыс ардагерлерін құттықтап қайтты. Әбдіғали Қаймолдин, Асқар Рахымбаев, Александр Атавин, Николай Бутко, Екатерина Красноярская, Дмитрий Литвинко, Иван Шевцов, Матвей Юрченко сынды ардагерлер құттықтады. Ардагерлерді салтанатты түрде ұлықтау рәсімін Абай облысы қоғамдық даму басқармасының басшысы Айдар Садырбаев, Шығыс әскери қолбасшылығының гарнизондық әскери үйінің оркестрі, Ұлттық ұланның 55-11 әскери бөлімінің командирі подполковник А. Есенко және де 55-11 әскери бөлімінің оркестрі Семей қаласы әкімдігінің өкілдері қатысты. Сіздер өмірді сүйу және ол үшін қалай күресуге керектігін көрсеткен нағыз батырсыздар. Сіздер секілді төзімді, батыл бейбітшілік үшін жан беруге дайын тұлғалардың арқасында біз бақытты және еркін өмір сүрудеміз. Сіздердің батылдық пен отанға деген сүйіспеншіліктеріңіздің арқасында қол жеткізген бостандық үшін шексіз ризашылығымызды білдіремін деп атап өтті қала басшысы. Ардагерлерге қала әкімі атынан естелік сыйлықтар табысты алып, соғыс жылдарындағы әндермен құрмет көрсетілді. Шығыс әскері қолбасшылығының гарнизондық әскери үйінің оркестрі жеңіс жолында әнін сүйемелдеп, сонымен қатар ұрпақтар сабақтастығы ретінде жас бүлдіршіндерге, ардагерлерге өлең арнады. Еркен Азатқожа, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Жеңіс күнімен құттықтай отырып, жаңалықтарымыз өз мәресіне жетті. Келесі көріскенше, қош аман, сау болыңыздар.